Өңірде шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстар жалғасуда. Осы орайда Бастау бизнес жобасы жас кәсіпкерлерге және белгілі бір әлеуметтік санатқа жататын жеке тұлғаларға өз кәсібін жүргізуге жақсы мүмкіндік. Бүгінде Қостанай облысында бизнесті дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Кәсіпкерлікпен айналысуға ниеттілер мемлекеттік қолдауды пайдалана алады. Осылайша қостанайлықтар Бастау бизнес аясында оқуларын жалғастыруда. Бұл жоба терең біліммен қажетті дағдалуға мүмкіндік береді. Биыл Бастау бизнес бағдарламасы аясында 2000-нан астам адам оқуға жіберіледі. 16% оқуды аяқтап сертификат алды. Оқу процесі еңбек сайтында жүргізіледі. Алдымен жеке кабинет құрылады. Жеке кабинетте мәртебесіне сәйкестігі тексеріледі. Тексерістен өткеннен кейін оқу басталады. Оқыту бірнеше модульден тұрады. Әр модульде дәріс, видеосабақ, тәжірибелік сабақтары бар. Бұл кезеңді қорытындылау үшін тесттен өту қажет болады. Тесттен өткен жағдайда ғана басқа модульге ауысуға мүмкіндік беріледі. Сертификат иегері болғаннан кейін халықтың әлеуметтік осал тобына жататын қатысушы жәрдемақы алуға өтініш қалдырылады. Бұл топқа мүгедектер, қоныстанушылар, аз қамтылған және көп балалы отбасы мүшелері жатады. Өткен жылы облыс орталығында 26 грант бөлінді. Биыл олардың саны 48. Жанна Нурмаған Бетова осы мүмкіндікті тиімді пайдаланды. Оқуды аяқтағаннан кейін ол тегін жәрдемақыға өтініш қалдырды. Түскен қаражатқа физиотерапия кабинетін ашады. Мен қазір кабинетті жабдықтау үстіндемін. Атқарылып жатқан жұмыс кезінде маған көптеген жаңа идеялар келуде. Мен оны жеке кабинет қана емес, сонымен қатар балалар мен ересектер көмек ала алатын пайдалы орын ретінде ашқым келеді. Жәрдемақыны мүгедек бала тәрбиелеп отырған ана санаты арқылы алдым. Сондықтан жаңа кәсібім қала тұрғындарына пайдалы болады деп есептеймін. Жобаның басты мақсаты жаңа кәсіп ашу және өндірісті дамыту. Сіз оны тек бір рет қана ала аласыз. Комиссияның шешімі өтініш берушінің порталдағы жеке кабинетіне жіберіледі. Содан соң 90 сайын қаражатты пайдалану туралы есеп беріледі. Барлық іс-шара онлайн режимде өтеді. Ирина Навицкая, Алибек Султанов, Қостанай телеарнасы.